Инновациялық тифлоаппарат зағип жандарға әлемді басқаша көруге мүмкіндік береді. Жобаның кейбір қатысушылары тіпті велосипед теуіп жүр. Толығырақ сәлден кейін. Әлемді жаңаша көру. Қазақстандық әзірлеушілер IT-технологиялардың көмегімен тифлоаппарат құрды. Соның арқасында зағип жандар кеңістікті жақсы бағдарлай алады. Бір қарағанда көшеде емін-еркін велосипед теуіп жүрген Жазира Мүлкібекованың көзі көрмейтініне сену қиын. Бірақ ол бағдарды сезіне алады. Жазира бала кезінде жасалған сәтсіз операциядан кейін көру қабілетінен айырылады. Ал бүгінде оған қалада еркін серуен құруға шағын көлемдегі инновациялық тифлоаппарат көмектеседі. Оны дүрбі сияқты мойынға іліп жүруге болады. Өте ыңғайлы. Құрылғы қоршаған заттарға оның нысаны, мәні және оларға дейінгі қашықтық туралы хабарлауға түрткі болады. В чем уникальность нашей технологии? Биолокация – это вполне естественный элемент природы, которым успешно пользуются многие животные. Біздің технология несімен бірегей. Биожаңғыру көптеген жануар сәтті пайдаланатын табиғаттағы табиғи элемент. Бұл технологияны адамдарда хабардар болу үшін қолданалады. Мысалы, американдық Дэниел Киш және оның командасы 20 жыл бойы осы бағытта жұмыс істеп келеді. Әрі жақсы нәтижеге қол жеткізді. Біз оқу жылдамдығымен оның сапасын айтарлықтай жылдамдатқан аппараттық техникалық құралдарды пайдалана алдық. Аппарат конустық әсер ету өрісіне ие. Сондықтан зағип жанның алдында ол суретті жалпы көрсетеді. Ал бұл мүлдем басқа сапа. Мысалы, егер таяқ төменде тұрған кедергілер туралы түсінік берсе, онда жаңа құрылғы аяқтан басқа дейін суретті қалыптастырады. Наша девочка Жазира, она на постоянной основе. Біздің қызымыз Жазира кері байланыс орнату үшін ол аппаратты тұрақты түрде пайдаланады. Ал біз құрылғыны жақсартып, түрлендіретін боламыз. Сондай-ақ, егер прототип көп болса, онда бұл аппарат мұқтаж адамдарға қол жетімді болар еді. Мысалы, әзірбайжандық зағип қыз Нармин да пайдаланылатын еді. Ол оны ұнатып, болашақтан келген аппарат деп атады. Сондай-ақ, әкесімен бірге Томас бала бар. Екеуінің де көзі көрмейді. Олар Назарбаев университетінде аппаратты сынақтан өткізген. Жоба қатысушыларының айтуынша, бірнеше күнгі жаттығудан кейін кеңістікті сезіне бастайды екен. Кейбіреулер ағаштардың қалыңдығын, көлемін және биіктігін сезінеді. Және де барлық зат өзі туралы сигнал береді. Әзірге өнертапқыштарда тек бір прототип бар. Оны масштабтау үшін ақша қажет. Сондықтан олар өнімді іске қосу мақсатында инвесторларды іздейді. Осындай қиындықтарға қарамастан, әзірлеушілер жобаны жарты жолда тастап кетпейміз деп отыр. Бір жылдан астам зерттеу мен 5 тәжірибелік үлгі бар. Дегенмен прототип команданың үмітін ақтады. Әзірлеменің әзірше әлемде аналогы жоқ. В данный момент мы ведем переговоры с крупным инвестором в Казахстане, а также с несколькими инвесторами за рубежом. Вообще наша цель – это именно привлечение профильного инвестора. Қазіргі уақытта Қазақстандағы сондай-ақ шетелдегі бірнеше ірі инвестормен келіссөздер жүргізудеміз. Жалпы біздің мақсат – бейінді инвесторды тарту. Өйткені оның тифло құралдарды жеткізу және өндіру тәжірибесі болғаны дұрыс. Бұл бізге уақытты үнемдеуге және басқа да өнертабысқа ауысуға мүмкіндік береді. Өйткені бізде тірек қимыл аппараты бұзылған адамдар мен аутистердің өмірін жақсартуға мүмкіндік беретін әзірлемелер бар. Өнертапқыштарға Жапония мен Қытайдан ұсыныстар түсе бастады. Эхолокация жөніндегі америкалық сарапшы, зағип жандарға арналған дүниежүзілік ұйымның президенті Дэниел Киш оларға жобаны ақшта ілгерілетуді ұсынып отыр. Біз бастапқы деңгейдеміз. Бастысы әзірлей алдық. Патентке қол жеткіздік. Технологияның жұмыс істейтінін, айғақтайтын міндетті дәлелдер рәсімдерін өттік. Бізде әртүрлі елдің сарапшылары болды. Енді өндіріске жеткізу процесі тұр. Бұл да біз келе жатқан үлкен жол. Қазір 15 адам сынақтан сәтті өтті. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сәйкес, әлемде 285 миллион
көзі нашар көретін адам бар. Оның 39 миллионы көру қабілетінен толық айырылған. Мүмкін зағип жандарға жоғарыдағы мүмкіндікті қазақстандық әзірлеушілер бере алады. Бірақ жаңа технологиялар болмаса, идея мұншалықты дамымайтын бет. Цифрландыру біздің өмірімізге белсенденіп келеді. Ол тез дамуға мүмкіндік береді. Ал сіздер әдеттегідей барлық жаңашылдықтар туралы цифрлық Қазақстан хабарынан біле аласыздар.